Жалпы медициналық масканы пайдалану мен оны утилизациялау тәртібі қандай? Бұл сұрақтарға бізге қазір тікелей байланысқа шыққан тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасын бақылау комитетінің Нұр-Сұлтан қаласы бойынша департаментінің бөлім басшысы Әсия Молдыманова жауап береді. Әсия ханым, кеш жарық. Енді қазір сырттан елімізге індет келгелі бері жұртшылық жаппай осы бетпердені тағынуға мәжбүр болып отыр ғой. Енді олардың арасында осы масканы алғаш рет қолданып жатқан азаматтарымыз да бар. Сондықтан енді маман ретінде осы жалпы масканы, осы респираторды қалай пайдаланған дұрыс болады, осын түсіндіре кетсеңіз. Кешірім, құрметті отандастар. Коронавирус эпидемиясы туғаннан бастап, елімізде бетпердені кию өте маңызды. Бетпердені кию қандай жағдай бетпердені киеміз? Ауру салдары, ауру себептері бар адамдар киген дұрыс, жөтелуі бар, түшкірген кезде, және ентігуі бар, белгілері бар адамдар киеді. Және оны коронавирус індетін жұққан азаматтарды күтіп бағып жатқан адамдар кисе дұрыс болады. Оны және масканы киген уақытта оны жеке гигиенаны сақтаса, және алдын алу шараларын жақтаған кезде ғана масканы тағу, ол жаңағы масканы кию тиімді болады. Және жұқпаған дерт белгілері жоқ азаматтар тақпаса бола ма масканы? Масканы симптомдары жоқ азаматтар тақпаса болады. Симптомдары жоқ азаматтар. Тағудың тәртібін түсіндіре кетсеңіз. Мынау толық жаңа транспортқа мінген жағдайда, және адамдар көп жиналған кезде киюге болады, және адамдар көп шоғырлаған кезде, және автобусқа көп адамдар мінген кезде қолдануға болады. Ауру салдары жоқ болса. Жақсы, қазір біз әлеуметтік желілерден де көріп байқап отырмыз, кейбір өңірлерде осы бетпердені қолдан жасап пайдаланып жүр. Жалпы осы бетпердені қолдан жасап пайдалануға, қолдануға бола ма? Жалпы болатын болса, осы қалай жасаған дұрыс болады қолдан бетпердені? Түсіндіре кетсеңіз осыны. Бетпердені жалпы қолдан жасауға болады. Ол үшін стерилденген дәкен алуға болады. Стерилді дәкені пайдалануға болады. Мысалы, сенілген дәкенің оның ені 10 сантиметр, ұзындығы 4 метрге дейін болады. Және оны мына бетпердесінің размеріне байланысты 30 сантиметр қашықтықта тазаланған үстінде 5-6 рет қайталап қолданса, дайында солай қолдануға болады бетпердені. Жақсы, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасын бақылау комитетінің Нұр-Сұлтан қаласы бойынша департаментінің бөлім басшысы Әсия Молдыманова.